Ташкенттің бір қызығы, ассалаумағалейкум қазақ елі тағы да. Ташкентте кез келген көліктер бар да, негізі. Бірақ та Toyota Estima деген көлікті көрген жоқпын. Және де адамдардың бәрі қарайды да мына Estimаға. Ар жақтан, бер жақтан. Содан кейін ана біздің дөңгелек, қысқы дөңгелек қой ана. Чегелері бар, шипылары бар. Соны шықырлатқанда бәрі қарайды. Сол, адамдардың бәрі қарайды. Мынау не істеп жүр мына шықырлақ дөңгелекпен деп. Не деген шықырлақ дөңгелек деп міне көшеде жүрміз. Құдай бұйыртса. Бірде бір Estima байқамайсыздар. Көбінесе Chevrolet Cruze, Chevrolet Aveo, Matiz, Chevrolet Spark сондай көліктер көбінесе жүреді. Ал біздікілер сияқты Қазақстанда Estima, Alphard, оң жақ рульді мен біреуінде көрген жоқпын, оң жақ рульді негізі. Көрдіңіздер ма? Қазір сіздер де байқап отырыңыздар, оң жақ рульді бірде бір көлікті байқамайсыздар. Жәнегі минивэн дейміз ғой біз. Шағын автобус. Ондайды байқамайсыздар. Арман ұйықта қамай қарап отыр. Ұлым екеуміз жұма намазға барып қайттық. Енді бұйыртса қонақ үй жаққа қазір барамыз. Жолда бір жерде тоқтап балмұздақ жеп алмасақ. Далада 32 градус ағайын. 31-ге түсіпті. Сол, Estima, Alphard деген көлік жоқ Ташкент. Алхамдулилlah, сау болды қаяқ. Сол. Өңкөй сол жақ, оң жақ рульдік көлік мүлдем жоқ екен.